қаратөбе ауданы жылдамдығы жоғары интернет желісіне мұқтаж Жосандой қоскөл елді мекендеріне сапалы жол керек ауданда жанар жағармай құю бекеттері тапшы бұл бағаның шарықтауына әкеп соғат, осы және өзге де мәселелерді аудан тұрғындары өлкеге келген сенаторлардың алдына қойды қаратөбеліктермен кездескен депутаттар тұрғындар ұсыныстары ескерілетінін жеткізді алдымен сенаторлар қоржын қожалығының жаңа мал сою кешенінде болды мұнда ауысымына отыз бас ірі қара мал сойылады жобаның жалпы құны жүз миллион теңге заманауи құрал жабдықтармен қамтылған кешен былтыр тәуелсіздік күні қарсаңында ашылған еді нысанда мал сойылатын орын мұздатқыш бөлімдері мал дәрігері бөлмесі зертхана бар бұдан соң депутаттар қатысқан актив жиналысында аудан елді мекендерінің жетпіс бес пайызы ауыз сумен жүз пайызы көгілдір отынмен қамтылғаны айтылды ауыл шаруашылығын дамытуға биыл екі миллион теңге бөлінген алайда аудан әлеуетін көтеру Үшін осы саладағы кейбір іркілістерді жою мәселесі көтерілді атап айтқанда субсидия беруде өнімді сақтандыруда кооперативтер құруда несие саясатында түйткілдер бар жиынға қатысушылар сенаторлардан осы мәселелерді шешуге атсалысуларын өтінді жұртшылықты толғандырған өзге де сауалдарды халық қалаулылары қаперге алатындарын айтады жалпы қаратөу ауданының жылдамдығы жаңа жоғары интернетпен қамтамасыз ету мәселесін көтеріп отыр екінші мәселе осы ауданның ә, бірнеше жаңа жолдарына яғни аудандық ә, жергілікті ә, жолдардың жай күйіне қатысты мәселе көтеріліп отыр ол, тағы бір көтерілген мәселе осы жергілікті жердегі енді қиыншылық көріп жүрген мәселе бұл мынау ауданның шалғай облыс орталығына орналасуына қатысты осы жердегі ә, жанар жағармай құю бекеттерінің аздығы осыған қатысты енді қазмұнай газ тарапынан осы жерге бір ауданның орталығында жанар жағар құю май қиу бекетін салынса деген бір ойлар бар екенін де айтып өтті